Саламатсыздар ма, құрметті біздің көрермендер. Бүгінгі біздің қонағымыз, нағыз ата жұрттың қонағы Гүлгина Тоқтағазы қызы. Гүлгина Тоқтағазы қызы лагерде болмаса да, лагердің сыртында Шыңжаңда жүріліп жатқан қазақтарға, ұйғырларға және де басқа ұлттарға болып жатқан геноцид туралы айтып бермекші. Сөз сізде. Сәлеметсіздер. Мен лагердің ішінде болмасам да, сыртындағы оқиғаларды былай баяндамақшымын. Өзімнің басымнан өткен өмірді осылай көз жасымды ағызып отырып баяндағалы отырмын. Қатты тебіреніп отырмын. О жақтағы өткен өмірімді ойласам, басымдағы шашымнан көп санақсыз сағаттарды ойласам, көз жасыма еріксіз жасыма көзіме жас келеді. Жасымды тоқтата алмаймын. Сабыр етіңіз. жылы 10 айдың 6-сы күні шекарадан өттім. Өткеннен кейін өзіміздің осы Қазақстан шекарасынан консулдан ары қарай неменеге өттік. Таможнадан өзіміздің Қытай шекарасына қарай өтіп болғаннан кейін паспортымды алып алды. Бір-екі кісілер келді де, мен бермедім, бермегеніме қарамады. Жоқ, қайтатын кезде сізге сөзсіз береміз деді. Қай уақытта бересіз деп анық мен сұрадым. Ол кезде сіз өзіңіз хабарласасыз, біз береміз деген кездегені аласыз. Қазақстанға қай жылы көшіп келдім едің? 2016 жылы 10 айдың 12-сі күні көшіп келдім. Сосын Қытайға неге барып едіңіз? Қайын атамның бір әпкесінің баласы қайтыс болған, сол себепті өлім байланысымен барып қайтпақшы болған. Содан шекарада? Шекарада паспортымды алып алды. Таксиге отырып үйіме қайттым. Содан өлімге қатынасып қайтып келгеннен кейін паспортымды сұрадым. Паспортымнан хабар жоқ. Сендей соғысып жүрген, сендей біріне бірі соғысып жүрген Қазақстанның азаматтары, өтпесе де ықтияр қатпен жүрген, бала шағасы ошақта қалған, ері қалып әйелі қалған, екі жақта бөлініп қалған, көз жастарын тия алмай жүрген ана мен әкені көресіз ол жерде. Шыңжаңның қайсы аймағы? Чаушек қаласының Ожелау пермасының қыстағында тұрған, бұрын тұрақты мүшесі болған сол жерде. Әр аптада әптенің бірінде туға қатынасамыз, туға қатынаспасақ бізге сендер туға қатынаспасаңдар байрақ бермейміз, неметпесе 10 күн, мысалы бір айдың ішінде 4 аптада сөзсіз таңертең ерте туға қатынасуымыз керек. Ту шығару салтына сөзсіз таңертең таңғы сағат 6:30-нан 7-ге дейін үлгіріп баруымыз керек. 7:15 өткен кезде ту шығарылады. Ол жерде бармасаң сен үйренуге кіресің деген бір идея бар ол жерде. Кешкі мектеп бар, кешкі мектепке барамыз. Сағат 6:30-нан түнгі 8:30-ге дейін сол жерде боламыз. Ашпыз, жалаңашпыз демейміз. Соған сөз қатынасымыз керек, шарасыз түрде. Мақала жаздым бір, сол кезде сынау бердім, емтихан бердім. Менің үйім деген бір мақала жаздырды. Қытай тілінде ма? Қытай тілінде жаздым. Емтихан бердік. 8 парақтан басталады бәрі. Қыстақтың адамы қытайша үйренуге қатысады, емтихан береді. Емтихан береді Қытай тілінде. Ана кәрі кісілерде қазушаға жазады әрпін. Аттарын қазуша қоямаса, өгістерге шартсыз түрде үйретті.
45 жастан 55 жастан 30 жас аралығындағы ешеу кешкі мектеп баяғы. Сонда өздерінің туылғанда берілген аттарынан басқа қытайша ат қой дей ма? Жоға, өзінің атын, қазақша атын қытайша қойып жазу керек туда. Сөзсіз. Ол чарсыз міндетті түрде болу керек. Менің мекенім деген мақала жаздырды. Менің отбасым деген бір мақала жаздырды. Сонда мен қатты тебіреніп жылап отырып, қолыма қаламды алып жаздым. Өйткені отбасым бүкіл Қазақстанда. Отбасым бүкіл Қазақстанда, әкешем, бауырым, ағам, әпекем болса да, өз отбасыңа жетпейді екен арқашан. Ол жерде ешбір таршылық көрген жоқ, бірақ ана мен баланы екі жаққа бөлгені маған қатты батты. Заржылап біреуге айтайын десең, айта алмайсың ішіңдегіні. Ол кездегі ана махаббаты көзімнен жас парлап, балам менен күйеуімді, атамды аңсаймын, бірақ жете алмаймын. Арман бар, дәрмен жоқ. Сондай өмірді өткіздім. Телефоннан сөйлескенге болды ма? Телефон сөйлескен жоқпыз. 2 жыл, 1 жарым жыл сөйлескен жоқпыз. Туышы қарған кезде айтады, сендер Қазақстанға телефон соқсаңдар, 20 рет пен 20 рет па, астапырлы. Түзірет деді ма? Жоқ. 30 рет ұратын болсаңдар, я, ол жақтың неменесін телефон қабылдайтын болсаңдар, сендер сөзсіз үйренуге кіресің деген дүзім бар, соның мен қабылдамайым, сөйлеспейім. Сөйтіп жүрдім, сөйтіп өмір өткізіп жүрдім, жанымды жүпірекке түйіп жүріп, ол күндерімді ойласам, көзіме жас, көзімдегі жасымды тоқтата алмайым. Ол күндерім менің мәңгі есімнен кетпейді. Сабыр. Бүкіл қазақтың басына келген тағдыр. Тек менің басым емес. Дұрыс айтасыз. Шыдау керек, күресу керек. Артынан жылаған тоқтатып, я Алла, бір Алла бар ғой деп ішімнен күнде Алланы айтып жүріп, бала шағамның шыңдалдым, мен жылап егіреп жүрсем, мені кім іздейді? Мен бала шағама жетуім керек, өз өзіме тіктеліп, өз өзімді қой. Күлгіна, оян, сен үйтпе, көз жасыңды тей, сен өз-өзіңе немене беріп, әке осы Қытай елінен Қазақстанға отбасыңа жетуге жетуді ойла деп, өз-өзім деметіп, күнделікті туыма бардым. Еш оба қатынастым, әртүрлі қимылдарға қатынастым, наурыз айларда, наурыз ай болмайды ошақта, орасында ұстатпайды. Одан кейін нақ болғалы қойған айтып жатырмын, қиын ақыстық қыс қиыстырған жоқым. Әрқашан өзімнің басымдан кешкен кешемелерімді айтып жатырмын. Әрі теректі қыстағына бардым, одан кейін бастықтардың бәрі маған мені шақырды, бір күн шош кеттім. Содан кейін не болып қалды деп телефонымды алсам, телефон дауысы шырылдады болды, менің жүрегімді тоқтата алмаймын. Содан да жүректе болдым. Бұл жерде сол телефонның шырылы адамдарға сол кезде қатты үрей туғызады. Қатты үрей туғызады. Не келе жатыр? Жоқ, үйренуге ұстап кете ма деген үрей. Телефонымды алсам, неменедік, бір әйел бастық телефон соғып айтады, Гүлгіна, сен кел кет, саған кел деп айтты осы жерде. Сен ана жаққа үйренуге бармайсың, сен осы жерге келіп үйренуге бармау үшін осы теректі қыстағының ебедесіне келіп өткізесің, сен осы жерге келіп дізімделесің, паспортыңды, киім кешегің бәрін алып кел дейді. Жарайды дедім, дір-дір етем, таңертең шайымды ішіп отырғам, соны ішкенде жоқ, келдім, барсам шымпыр деймін, азаматтық куәлігімді алды да, соны кейін бәрін жазып алды да маған. Немене дейді арақ, немене дейді әгі, көп нәрселерді сұрады. Соны кейін айттым, сұраққа шақырмапты, маған сол жерге бір ай ма, үш айдай, сол жерге сен тамақ істейсің, дежурный боласың, кезекшіл боласың, ана сол жердегі тегіз еңбекке шақыр, сол жердегі істеп жатқан адамдардың, қызметтегілердің, бастықтардың тамағын істедім күні үш уақ, таңертең, түсте, кеште.
соның асқарласын тазаладым. Кадрлерді күтушісі болдым. Одан кейін ана жиын залын бөлме-бөлме олардың отырған кеңселерін тазаладым. Столының үстін. Сөйтіп 20 күн өтті күнім. Кешке ешауға қатынасам. Ана паспорт сұрайды деген, ол сұрай алмаймыз. Үрей пайда болады паспорт сұрау деген. Сұрағанды қойып, жаныңды жүпереке түйіп, жанымды қайда апарам. Қойш, паспорт сұрамай тұра-тұрайын. Үйренуге кір кетпейінші деген бір. Қате оғым деп ойлаймын өзім, сол кезде өзімді өзім жайдар ұстап, өзіме өзім кеңшілік беріп, Алла сабыр бер Алла маған. Мен осы бір қиын қыспақ өмірден өткізе көр Алла деп Алладан күні шуақ тілеп жүрдім, ішімнен тілеймін, сыртынан тілейтін. Ондай дәрмен жоқ бізде, ауызға алмаймыз Алла дегенді. Сосын 20 күннен кейін не болды? 20 күннен кейін бір Сағынбек деген балаға кесіп қалып, кешке ешауда кесіп қалып айтып ем, «Уй, Гүлгін апай, сіз не қып жүрсіз?» деп сөйтті. Жоға, ана Жеңіс бастық шақырыпты өстіп маған, «Ош жерде сен тамақ істейсің, сөзсіз қыстаққа келіп, туға қатынасуың керек, сөзсіз қыстақта боласың» деп сөйтті, соған келдім десем, «Жоқ, Тайсұрдағыдар айтты, сен сөйтіп орналастырды, сен үйренуге кірмеу үшін міндетіңді сен осы неменеде мәдениет үйінде өткізесің осы жерде, сен біз не істедісік соны істейсің» деп сөйтті. Жарайды дедім, таңертең сағат 10-да келем, түстен кейін сағат түскі тамағын берісіп, сағат 3-те қайтам, тыс аяқтарын жуып тастап, тазалап, еденнің бәрін жөндеп сап, кеш жақын сағат 10-нан 11-ге дейін бөлмелерді тазалаймын, түстен кейін жиын залы тазалаймын. Сөйтіп өмірім ақырын-ақырын өтіп жатты. Ана Сағынбек айтқаннан кейін дереу Сағынбек ана бастықтарды шақырды, шақырғанын айтты, «Сіз қайта беріңіз, сізге біз Тайсұр атынан немен атынан сізге мынандай неметкен жоқпыз, сақшы мекемесі атынан сізге оқытыру түскен жоқ, сіз сөзсіз үш ай осы жерде тамақ істейсіз» деген ондай оғым болмады. Бұл өздерінің қиыннан қыстырып алған өздерінің сөздері, сізге әдейі қыспақ қып отыр деді. Неге өйтеді мен деп миым жетпей кетіп қалдым, киім кешегімді жинап жездем үйінде жападан жалғыз жаттым 30 күн. Ол кезде естіліп алам, ол күні әпекем ауырып емхана жатқан, жездем де жатқан, жалғыз үйде өзім жаттым. Кешкі сағат 9-да келем, ешаудан қайтып келем, 11-ге кей күн жаяу барам, кей күн елдің машинасына отырып келем, сөйтіп айтып 20 күнді өткіздім ептеп септеп. Содан кейін ары қарай, содан өзіміздің ана әкеме шешем келінім тұратын Шаучида сол жерде неметтім, туға қатынасып тұрдым, кешкі мектепке қатынасып тұрдым. Кешкі мектепке қатынасқанда кешкісін тудай теліп соткама тартып фотосын жіберіп отырам, міне түстім мен неменеде тұрмын, туда тұрмын деп жіберемін. Кімге жібересің? Жауапты адам бар ма? Жауапты немене ауыл бастығына жібереміз. Өзіңді беремін? Өзіміздің қыстақты, сол кісіге жіберемін. Сол доклад бересіңдер? Доклад беремін, кешкісін кешке беремін, міне оқып жатырмын міне деп бәрін былай. Сосын үйде лагерге кірген адамдарды көрдің бе? Мысалы бір жерлерде алып бара жатқан доктор, мен өзім ауырдым, қаным жоқ болып, жүрегім қағып пәленбеден шыға алмай қалдым. Өйткені басым шашымды ағарып кетті, ол кездерде денсаулығым өте төмендеп кетті. Үйдегілер айтты, сен доктарға жат деп. Содан келгеннен кейін 4-ші айдың аяғында 5-ші айға таяу сол кездерде жаттым. Сол кезде астыда ақша өткізейін деп доктарханың ішінде келгенде бір қара былай қап қарағы басын жауып саған, көк арт жағында сипір жазылған, қолы кісендеулі, аяғы кісендеулі, беті көрінбейді, аяғында бір сүйретпе аяғы бар әйел адам дәкетіп бара жатқан көрдім. Жаным түршікті, жылағым келді. Жылауға дәтім бармады. Неге дәтім бармады? Өйткені оны өгісінің кешіп тұрған күнін мен кешпейін. Е Алла, Алла осы кісіге жеңілдігін бер, барша мұсылманға жеңілдігін бер деп өзімді сабырға шақырып айланып кеттім. Жанынан өткенге үрейленгенде бөлмеге алып жыладым.
күнде уйку көрбөймүн. Саат 2ден кийин кайгынып кетет. Кайгыны эметип түнде түсүмде бар кой. Өткөн Казакстандан келгендерди көп туткундады го, э? Туустарын баары качты кой. Жигиттер, жигитимдин туустарын баары качты. Ишким мен бар экен деп мен сол кезде мына Казакстандан келгендер конатын жер таба алмай калды кой. Өткөн Казакстандан келген адамдарды күтүп алатын адам жок. Конак үйгө жаткан, э? Бирок мен өзүм төркүнүм төркүнүмө рыйзам, акем бар, чечем бар, эки агам бар. Бир апкем бар, баурум бар, баары жабылып менин атымдан күндү күн демей, түндү түн демей сол кишилердин аркасында өстүп чыктым деп ойлойм. Осы Казакстанга жетчи балам деп акем менен чечем колдоо көрсөтүп, түнгү саат 12-1 болсом да чайымды кайнатып даяр отурат. Акем 76 келди, чечем 72-72 келди сол. Осы кары акем менен чечем экөө менин тилегим тилеп отурат ар дайым. Осы кисилер неметти ана дереу чакырат. Пайсур, кай кез экен белгисиз, сен эмне иштеп жатырсың, кай жерде жүрүп жатсың, чарасыздан барасың, сөзсүз келесиң, келмесең тастауга болмайбы? Жок, 24 саат сенин телефонуң ашык турат. Баардык адам телефону ашык турат деген менен баардык адамды билмейм. Ана Казакстандан келген биз сондаймыз го, биз бир жерге баруу үчүн тиркөөдө турган адамбыз, биз бир жерге баруу үчүн уруксат сурап барабыз, анандай чыга албайбыз. Бизде эркиндик жок го, мырзага бак, бакылоодагы адамбыз. Мырзага бак дегенбиз, мырзага бак, сырткага бактабыз. Иштеги ана немене лагерде жаткандагыдан сырттагы өмүрүм өтө аяныштуу болду деп ойлойм. Күндө түсүмдө кол коюп жатам ак баракка, кол коюп кичкентай бир караңгүгө киргизип жатат. Турсам үйдө экен, эй Алла, астапыралла, Алла тынчтык бере бер, калкыма тынчтык бер деп баарын өз ишимден эметтим. Айгайлап жылап талам, кээ күнү ээн жерге барып канчама күндөрдү өткүздүм. Инчалла Алланын аркасында келдик. Анау даладагы мисалы камералар, сосун сакчылардын үйлөрү, адамдарды айкетип аткан ал 24 саат сакчынын машинасын айкайлатып коюатын сондай добуштар тууралуу көрдүң ба? Мисалы көчөлөрдө көрдүм. Калкка деген үрөйү мисалы сол кезде үрөй 24 саат айланып турат. Ол мереке мейрамдарда ол сөзсүз айланып жүрөт. Таңкы дейсиз ба, машина дейсиз ба, көчөдө ол кезде адам өткүзбөйт. Көчөдө айланып жүрүп чырылдап, мода да баары бар. Ол мереке мейрамдарда жүрөт, ал энди башка убакытта уңгулдап кура айланып жүрө берет. Шежиң дейди, айгайлап жүрө берет. Ошол жакта казактардын көбүрү солай, ал өздөрү биз ошол жака келгенде бирок билип, биз ошол жакта баары жабык дүйнө экен. Бирок эч бир кыйындык лагерге кирип кыйынды көрүп мага кыспак көрсөткөн жок. Кыспакка көрсөтпөсө да менин 1 жыл 8 ай өмүрүм айтып өттү. Өлмөс күн көрүп айтып жанымды чөпөрөккө тийип Казакстанга келгенде уф дедим. Эй Алла, күн бар экен. Кандай жагдайлар болду Казакстанда? Атам ауырып жатыр экен, ауырып атам мен келгенден кийин сол күтүмдөн неменеден 6 айдан кийин кайтыш болуп атам. Аке ана көрө алмай калдым. Көрдүм, мен келгенден 6 айдан кайтыш болду. Жолдошумдун денесинде бирок немене каптап кетти. Бир ана жүйкө тозуп неметкенден кийин сыртка чыгатын бир бөрткөн бар экен, сүйтүп чыгарды го айтып доктур. Жүйкө өтө куруп кеткен, эки бала акесин карайт. Балы бар колда баары, сол өзүнө нан пысырат, бауырсак пысырат, арасында мен жүгүртөм саат 3:00. Түнгү саат 3-2-1 демейбиз. Пайсурда отурам ал кездерде. Суракка чакырады го, суракка чакырат. Чакырат, телефон согот сөзсө кезде. Кай жерде уктап жатсың карамайт, чакырат. Кай жерде уктап жатсың, кай жерде отурсуң, дереу кетесиң го кезде. Барасың такси байлап. Каш рет сурак кылды. Оны санай албайм, санаксыз. Сонда не сурайт? Ошо жакта жаткан эки балаңды эмне иштеп жатыр, канча үйүң бар, үйүңдүн чер тозун акел, ону сен аудартып акел, балаңдын туу күбөлүгүн акел, балаң кай мектепте окуп жатыр,
қай жерде тұрып жатыр, атаң қайтып жатыр, азаматтыққа өтті ма, бәрін сұрайды. Бірақ атам азаматтыққа өткен жоқ, бердің келе өткен, оны айтпай қойдым. Айтпаудағы себебім атамның мағаш тоқтақ қалама, біздің тірлігіміз сода еді. Неге бардың Қазақстанға дегенде мен бүйтіп айттым. Баламның өмірі үшін кеттім, балаларым со жақтан оқытам деп бір жағы атамды емдету үшін әкелгем. Атамды емдетем деп ар жаққа барып келе алмай қайт келген 6 айдан кейін атамнан айырылдым. Не деймін енді, атам иманды болсын, әйтеу. Жасамаған жасын қалған ұрпақтарына берсін. Қыспақтан келіп, мен бәрінен құтылдым ғой. Жақсы азат жерге келдім ғой, өз елім, өз жеріме келдім ғой дегенде атамнан айырылдым 6 айдан кейін. Ал соққыға ұшырадым. Жолдасың денсаулығы жақсы болды ма? Қазір жақсарды. Марттың аяғында жазылды. Аллаға, Аллаға шүкір. Алланың арқасы деймін. Құжатыңды қай уақытта берді? Қалай жіберді? 2000 маған октябрьде береміз, жаңа жылда береміз. Ой, сен жаңа жылдан кейін кетеміз, киімді біресе саламыз, біресе қайта алып шығамыз жаз болғанда. Сөйтіп екі қыс қыстадым мен. Екі жаз, екі қыс қыстадым. Бір жыл 8 ай тұрдым ғой. Содан кейін маған айтты, саған немене ямпан ашпаймыз деп сөйтті. Башуджи деген бір шуджи бар. Не ол ямпан деген? Ямпан деген ана арқы башады ғой маған. Ашып былай Қазақстанға кетуге болатын құжат дайындайды. Ол кездерде 10 нәрсе арқыпты деп айтасыздар сіздер. 10 құжат дайындатады. Қол таңбасы керек. 9 таңба. 9 адамның таңбасы, дүйбастың таңбасы, 10 таңба. Жауапта да саған ашылмайды сен. Деп сөйтті. Неге деп сөйттім? Сен келмей, қайтып келем деп тұрсың, сен неге өтірік айтасың, келмеймін деп. Мен қайтып келмеймін десем, мен жібермей қояма деп мен сол кезде қателесіппін. Сөйтсем, қайтып келем деп айтпайды екенсің. Қайтып келмеймін мен, сол жақтың азаматы боламын десем, емпен ашып береді екен. Сонымен бір таныс Ерболат деген ағаға барып айттым. Қате сөйлемейін деп үрейленіп, қорқыныш пайда болып қалған ғой бізде. Қорқыныш билеп алған. Мен қате сөйлеп қалмайын, үйренуге кір кетпейін деген идея баяғы орнатып қалған. Артық бір сөзді айтқасам қателесіп қалам ба деген бір ұғым пайда болған бізге. Содан кейін Ерболат деген бір шыңғы мұшамда неменеде Идрада істейтін бір кісі бар болатын, сол кісіге барып айттым, ақырын сұрадым, Машуджимен қандай едіңіз, маған айтып беріңізші, телефон соғып деп. Дереу ол кісі айтып берді, мына Гүлгіна Тоқтағазықызына емпен ашып бер, келсін, екі баласы, күйеуі, атасы бәрі сол жақта екен, атасы кәрі екен, күйеуі ауыр жатыр екен, қиыншылығы көп екен, балалары оны обал ғой деп сөйтіп еді. Кәңка, қаули-қаули, ойланып көрейін мен деп деді, жауап сатты. Содан кейін 5 күніге қайта бардым өзім, жыламай балаға емшек қайда, өзім іздендім. Бара бер дейді, бара бердім. Тайсырдың есігінде тоздырдым, есігінің алдында отырдым, телефонды алмайды, Сағынбек деген бала болды, телефон алмайды. Әне, міне, мен сол бір жыл, 7 ай, 8 ай болған кезде, сол ана кісіге айтып бергенің күйін, Машуджи маған бір күн өз телефон соқып шақырды, «Гына нейлі, кәйгі емпән» деп сөйтті, қуанғаным соншылық, малақайым же көк қаттым. Кететін күнім болды ғой, шіркін, Аллаға рахмет, Алланың разылығы ғой, бұда болса да екі баламды көз жасы ғой деп. Соның барсам, соның бір аптадан кейін маған айтты, сен кіргізіп қойдық, енді қай уақытта сен паспортың алады, біз айта алмаймыз деп сөйтті. Сағынбек деген баламен хабарласып тұрдым. Соның кейін түнде ұйықтап жатқан болар, таңға жақын түс көріп қалдым түсімде. Қақыр қазам жуан осындай осыншылықты қара қақырық түсті жерге. Одан енді бір қақырып еп, өкпем түсті, өкпем. Одан енді бір қақырғанда жүрегім бірақ түсті. Бейбай, мен өлемін ғой, мәсіл, тағы мен ұста кетеме деп таңар деп тұрсам, әкеме шешем айсам деп. Балам, сен өлмейсің. Қуаныштан жүрегің жарылған бір қуанышты хабар естисің деп сөйтті. Алла әмин деп өзім ішімнен ғана, мен сипамаймын сол жақта. Өзім ішімнен ғана айттым. Айтып соның кейін шешем тұрып айтты, Алла жолыңда жүрсін, басқа не деймін, құлыным ол
қара шашың ақ боп, қара шашың ағарды ғой, балаларыңды ойлап деп шешем жылайды. Содан. Қанша күннен кейін алдың паспорт? Содан 2 күннен кейін телефон соқты. Түсім шыңғайланды, аяқ беріпті. Сонда қайсы күн еді сол? 2 күннен кейін болғанда. 2019 жылы 5-ші айдың 25-ші күні көрдім, соны 2 күннен кейін келді ғой. 27-ші. 19-дың, иә? 2019-дың. Май айында. Содан Сағынбек телефон соғып айтты, Күлгін апай кеште сағат 7:30 деді, Күлгін апай ертең даяр тұрыңыз деп жетті. А? Дедім де, өмірімді естімеген, сіз қайтатын болдыңыз, паспортыңыз алынатын болды. Сіздің алдыңызда тұрған адамның паспортының неменесі уақыт өтіп кетіпті, ол кісі жөнделгенше сіз кете беріңіз деп сөйтті. Әсілі мен кейінде қалған, мен 10 айда келетін болғанмын ғой. Ода болса да Алланың рақымы шығар, мен балаларымның көз жасы шығар деп өзім қуандым да, иә деп жүгіріп асылда жүргіп, жүгіріп неменеге лепітке шықтым да шешеме келіп, шеше мен қайтатын болдым деп айғайды салғанда, ол кездегі жаңғырығым жер жарылды. Көңілге ұқсамайды. Қуаныштан көзің жас парлап сала бердім, шешем жылап отыр, сен кететін болдың деп. Сонымен 1 жыл 8 ай күндерім үстіп, аянышты да қаттым да тәттім де көріп өте шықты бір күн жауған жаңбырдай. Сол кезде енді сол тура қырғын жүргізіліп жатқан, қиын болып жатқан кез ғой Қытайда. Иә. Сол кезде сондай қырғын, сондай саясат, сондай аяқ астынан болған қазаққа жүрген сол науқан, не науқан былайша айтқанда, бір саяси науқан ғой ол. Бір мезгіл әр уақыт қазақты сөйтіп қырғындап тұрады. Соны не себепті солай жүргізді деп ойлайсың, өз ойыңша? Енді сен лагерь кірген жоқсың, лагердің сыртында жүрдің, одан қазір Қазақстанға келдің, өзіңше көрген түйгенің бар деген, сонда не себепті Қытай осылай жүргізуге мәжбүр болды екен? Мен өз ойым, мен ол жақта, мен ол жақтың қысым көрдім, бүйттім сөйттім демеймін. Мен лагерьге кірмесем де сырттағы өмірімде оңай болған жоқ. Өз өмірімді елестете алмаймын. Ол күндерімді айды атыра алмай, күнді батыра алмаған күндерім болды. Баламды ойлаймын, күнде балам түсіме кіреді. Қытайға не керек болып осылай жүргізді мысалы? Қытайға не керек, не мақсат болғанда, мен өз ойым, Қытайдың ойы қазақты құрту, қазақты бұл жұңғыдан айдап шығу. Өз еркімен кете алмаған қазақтарды қыспаққа алып, қайсы де қазақты уысына ұстау, басқа ештеңке емес. Мен сөйтіп ойлаймын, өз ойым сол. 1 жыл 8 айда түйгенім сол болды. Мақаламды айтпай кетіп, мақаламды жаздым, менің отбасым деп. Құрметті аяулы жарым, тәп-тәтті 2 құлыным, аташым, ар жақта жүрсіңдер ме, менің амандықтарымды тілеп жүрсіңдер ме, мен сендерді қаншама сағынам, айды атыра алмай, күнді батыра алмай сендерді қаншама сағындым. Сағынышымнан жүрегім жарылардай боп, қашан қауышам деп сендерді күттім. Сол күндерді қаншама аңсаймын деп 200-300-дей әріппен жаздым. Содан 95 алдым. Жақсы нәтиже алдым. Жылап отырғанда ана жердегілер бәрі білмейді, мені Қазақстанда семьям бар екен. Ешкім ұқпайды. Ол енді ана жерде өзінше бірдеңе әсерленіп жазды. Әсерленіп жазды деп мені ана немене қуанған болды ана жерде. Мақтады. Содан ол өз ойым өзімде, қашан кетіп тез тез осыны үйреніп алсам мені кетіре салатындай болып сөйттім. Жаңа жылдарда 15 адам ба, сондай адамдар келді, ана үйренуге шыққан адамдар бізге мұғалім болды. Татарған бұрын әйбет жақсы кісілер болған, 2-ші ортан мектепті мұғалімдер екен. Өгістер бізге ашып сөйлемейді. Here ITN is 8209 02 000481.
So she moved from Shubarjidek Hamlet, Goktobe Village, Tacheng City, Tarbagatai Region, Ile Kazakh Autonomous Prefecture in 2016 on the 12th of October, to Makanshe Village, Urjar District, East Kazakhstan Region. She got a residence permission in 2016. In 2017, on the 6th of October, she visited China because of the death of the closest relative in the and to take part in the funeral and visit her parents there. When she left for China in Kazakhstan, she had a family, her husband, two sons, and a father-in-law. After crossing the border to China, the police officers confiscated her passport. After the funeral, she went to the local department to ask her passport in order to return to her family in Kazakhstan, but they didn't give it back. She was in the house arrest since then. She had to go to local department office to stay in line while raising state flag in the mornings. Every day she used to live with feeling of scare to be taken to the re-education camp. She worked as a cleaner, as a kitchen worker in different places where she was sent by the local authorities. Every day she had to go to study Chinese language. She used to live alone in the house of her brother-in-law for a month. She had to report about everyday's life, take picture of the places where she was and send all photos to her curator. Once she witnessed how a woman handcuffed and shackled with a black cloth on the head was convoyed by a guard in the street. There was no freedom at all. She was depressed much, cried when she was alone. She couldn't show her tears publicly, not to be punished or not to be sent to the concentration camp. She was in the house arrest a year and 8 months. She was questioned many times with different detailed questions about all of her relatives in Kazakhstan and the reason of moving to Kazakhstan. Her document to go back to Kazakhstan was ready on the 27th of May 2019. It was a very long procedure to get the document with 10 stamps of different government departments. Gulgina told us detailed about her the life of people in Xinjiang, China. She witnessed the real genocide against the ethnic minorities. She considers that the Chinese authorities are leading this policy in order to make Kazakhs move and leave their homeland, their properties and houses, to conquer the area of historic Kazakh lands. This thought came to her mind because of violence and pressure on Kazakhs, Uyghurs, Kyrgyz, and other ethnic minorities in Xinjiang. As well, Gulgina told us that there are kind people among the Chinese, and only awful policy of Communist Party fault and responsible of the genocide in Xinjiang. As well, Gulgina demands a compensation from the Chinese authorities for harming her life, and separate for 1 year and 8 months from her family, two kids, a husband, and a father-in-law. And she asks all human rights organizations to press to press the Chinese authorities to give her moral and finance damage. Thanks for attention.